Оңтүстік және Солтүстік Корея арасындағы әскери қоқан-лоққыға тоқтау салынады. Қос ел басшысының қатысуымен өткен саммит нәтижесінде екі елдің экономикалық, саяси, мәдени интеграциясы мен қарусыздануға қатысты бірқатар шешім қабылданды. Яғни екі елдің осындай бітімге келуі аймақтағы қауіп бұлтын сейілтті десек те болады. Бұл туралы екі елдің президенті мынандай мәлімдеме жасады. Біз екі ел арасындағы қасіретті қақтығыс пен текетірес тарихын тоқтату үшін және Корей түбегін бейбітшілік пен ядролық қарудан азат өңірге айналдыру мақсатында әскери келісім шартқа қол қойдық. Оңтүстік пен Солтүстік Корея тұңғыш рет түбекті ядролық қарудан азат өңірге айналдыру туралы келісімге келді. Бұл өте маңызды жетістік. Солтүстік халықаралық бақылаушылардың қатысуымен Тончханидегі зымыран сынау полигонын жабуға келісті. Соңғы күндері Пхеньянға көз тіккен сарапшылар саммитте ауыз толтырып айтатындай нәтижелер болды деп есептейді. Пхеньян саммиті біз күткеннен де нәтижелі өтті. Әскери мәселелерге қатысты келісім, атап айтқанда, Пхуанмунжомдағы әскерилерді қарусыздандыру мен әскери жаттығуларды тоқтатып, екі арада туындаған шиеленісті бәсеңдеткені даусыз. Солтүстік және оңтүстік Корея президенттерінің кездесуіне оң баға бере аламыз. Корей түбегіндегі екі елдің келісімге келуі екі жақтың да бір-біріне сенім артып, өзара мүдделерін ескеруге септігін тигізбек. Осының нәтижесінде әскери шиеленістер түбегейлі жойылады деген сөз. Біз өз тарапымыздан екі жақтың да келісімге келуін қос қолдап қолдаймыз. АҚШ президенті Дональд Трамп та бұл мәселеге қатысты үнсіз қалған жоқ. Ол Солтүстік Корея басшысының ядролық сынақ алаңын алдыртып тастауға қатысты келісімін құптарлық іс деп бағалады. Тіпті өзінің твиттердегі парақшасында бұл мәселеге соңғы нүкте қойылатын болды деп дүйім жұрттан сүйінші сұрағандай жазды. Ким Чен Ын ядролық инспекция жүргізуге келісімін берді. Халықаралық сарапшылардың көзінше ядролық сынақ алаңы жойылады. Осымен бұл мәселенің соңғы нүктесі қойылмақ. Енді ядролық және зымыран сынақтары болмайды. Ал көз жұмған ақш әскерилерінің денелері еліне қайтарылады. Сондай-ақ Солтүстік және Оңтүстік Корея бірлесіп 2032 жылы олимпиада өткізуге бел буды. Керемет жаңалық. Саясаткерлер мен сарапшылардың Пхеньяндағы саммит жөніндегі пікірі бір жерден шыққанымен, Оңтүстік Корея тұрғындарының пікірі әр алуан. Бірі көрші елмен қатынасының жақсарғанына қуанса, енді бірі ең бірінші кезекте Солтүстік Кореяның түйткілі емес, елдің ішкі мәселесіне көңіл бөлінуі тиіс деп есептейді. Меніңше саммит жемісті нәтижесін берді. Бұл жолы біздің президентіміз Пхеньянға барды. Ендігі жолы Ким Чен Ын басшы Сеулге келіп, президентіміз Мун Джа Ын мен тағы бір саммитке қатысады деген үміттемін. Бұл саммит біз үшін аса маңызды болды деп айта алмаймын. Солтүстік Корея мен ақштың арасындағы қатынас. Міне осы мәселеге көбірек көңіл бөлген жөн деп ойлаймын. Оңтүстік Корея өз тарапынан атқарылуы тиіс дүниені жасады. Президент Мун енді елдің ішкі мәселесі мен экономикасын көбірек ойласа деймін. Біз үшін қазір маңыздысы сол. Қос Корея басшыларының Пхеньяндағы бас қосуы аяқталуға жақын. Ертең саммиттің соңғы күні. Бұл ретте Солтүстік елдің басшысы Ким Чен Ын әріптесі Мун Чжэ Инға Қытаймен шекарадағы Пэктусан тауына баруды ұсынды. Бұл ұсыныстың астарында үлкен мән жатыр. Корей халқы үшін бұл жер қасиетті саналады. Ежелгі аңыздарға сәйкес, Корей халқының ұлт ретінде қалыптасуы осы таудың бөктерінен басталған деседі. Бұл саммиттің осы аяқталуы көпшіліктің көңіліне медеу болар анық. Ал осы бейбіт келісімнің қалай іске асатының алдағы уақытта әлде саралайтын боламыз. Менде бар осы, Бауыржан. Салмақты сараптамаңа рахмет, Бақыт.